Сонымен бізде қара материя деген бар, қара энергия деген бар. Жалпы бізді қоршаған әлем неден тұрады, қандай бөлшектер бар? Вакуум деген не? Ауаны білесіздер. Эйнштейннің жалпы салыстырмалық теориясы туралы біз түсіне алмайтын жоғарғы измерениядағы бөлек тіршілік иелері бар ма? Кванттық теория мен Эйнштейннің теориясы неге бір-бірімен сәйкес келмейді? Олар бір-бірімен байланыстыру үшін бүкіл әлемнің сонда бір эффект наблюдателі жүріп бақылаушы керек пе? Екі теория бір-бірімен сәйкес келіп жүзеге асу үшін. Бүгінгі видеода көретіндеріңіз Исаак Ньютон, тартылыс күші, Альберт Эйнштейн, кеңістік пен уақыттың иілуі, жалпы гравитацияны біз қалай түсіндіреміз, біз түсіне алмайтын фигуралар олар қандай, жоғарғы измерениялар туралы толық қарастырайық. Жоғарғы измеренияларда бәлкім біз білмейтін тіршілік иелері бар шығар, және ондай тіршілік иелері бар болса олар бізді қалай көреді? Кванттық теория және Эйнштейннің теориясы егер екеуін біріктірсе, қалайша бұл жаратушы барын меңзейді. Ең бірінші біз оттекті атом мен молекула не екенін үйреніп түсініп алайық. Мысалға бізде ауа бар. Енді айырмашылығы мынада. Ауада бізде көмірқышқыл газы мінекей. Осындай газдар бар екен. Енді Вакуумды біз ауа жоқ орта десек болады. Міне қараңыз, мысалы мұнда тамақ және ондағы ауаны тартып алады құрылғы арқылы. Яғни ауа жоқ ортаны біз вакуум деп айтамыз. Бірақ шынайы вакуумды біз қайдан кездестіреміз? Ол бізде ғарышта. Яғни бізде вакуум болғасын, онда ауа жоқ. Сәйкесінше ауаның құрамындағы жаңағы элементтерде болмайды. Егер вакуумде ауа болмаса, ғарышта ауа жоқ болса, онда ешқандай бөлшек жоқ деген сөз бе? Яғни молекула, атом жоқ деп айта алмаймыз. Ауа жоқ ортада да бәрібір бөлшектер болады. Олар стандартты модельдағы ең кішкентай бөлінбейтін бөлшектер. Мысалы, нейтринуларды айтсақ болады. Және бұлар қозғалып жатыр вакуумде, бірақ олардың қозғалатын ортасы бар. Ол ортаны біз Хиггстің өрісі, яғни Хиггстің полесі деп айтамыз. Хиггс полесі деген не? Оны түсіну үшін қарапайым мысал келтірейін. Мысалы, балық суда жүзіп жүр. Оның жүзіп жүрген суы бұл Хиггстің полесі, Хиггс өрісі деп ойлаңыз. Ал балық сол кішкентай бөлшек. Сол секілді молекула, атомдардан кішкентай бөлшектер бар, және олар Хиггс полесі арқылы қозғалып өтіп жатырады. Олар әртүрлі. Яғни Хиггс өрісі бізде ауада да болады, вакуумда да болады. Енді молекула, атом деген не? Соны қарапайым түрде түсіндіріп көрейін. Мұқият тыңдаңыздар осы жерде. Бұл атом, тағы бұл атом. Яғни бұл екеу болса, бұл бір молекула деп аталады. Немесе сондай мысалмен тағы да былай айтсақ болады. 3 дос мысалы, онда бұл 3 атом. 3 атом бұл бізде молекула. Бір молекула болып саналады. Ол бір атом, басқа бір атом, тағы бір атом. Яғни мұнда кез келген атты жазуға болады. Солай есте сақтап алу үшін атом бірге не шығады? Молекула шығады. Яғни 2 немесе одан да көп атом болса, бұл бізде молекула деп аталады. Ол атом. Мысалы, сутегі бұл атом, Не шығады нәтижесінде? H2 молекула шығады. Демек бізде H-ымыз бұл атом, ал H2-міз бұл молекула болады. Сол айырмашылығы. Бұл қыз. Бұл бір атом, бұл да атом дейік. Мысал сіздер түсініп алу үшін. Бұлар екеу немесе одан да көп болса, бұл молекула болады деп айттық. Яғни бұл бізде атом, бірақ мына 2 атом 2 түрлі, бірдей емес себебі мынау қыз. Сондықтан бізде былай болады. Мысалы, мынау натрий болса, ал қыз хлор болса, натрий хлор бұл молекуламыздың аты. Яғни бұл натрий хлор деп отырамыз. Тұз деген молекула.
түсінікті ме? Осы молекулалар бір с, бір көміртегі және екі оттегінен тұрады. Сонда бұл молекула болып саналады. Вакуумде бұндай молекулалар емес. Вакуумның ерекшелігі, вакуумде молекула жоқ, бірақ Хиггс өрісі болады және басқа өте ұсақ бөлшектер бар. Қандай бөлшектер? Хиггстің бозоны, мысалы. Бір шығып, бір жойылып кетеді. Солай бізде өзгерістер болады ғарышта. Яғни өте ұсақ бөлшектер, стандарт модельдағы бөлшектер бір шығып, бір жойылып кетеді. Сонда бұны біз қалай айтамыз? Кванттық флуктуация деп аталады. Бөлшектердің бір шығып, бір жойылып кетуі. Яғни бұл қайда болады? Вакуумде болады. Енді түсінген шығарсыздар, бұл жалпы бір құрылым, бұл бір молекула деп ойлаңыздар. Ал әрбір дөңгелектер, бұлар бізде атомдар. Енді сол атомға қарайтын болсақ, құрылысына өте ерекше қызықтарды байқаймыз. Мысалы, онда электрондар болады. Олар ядроны айнала қозғалады. Ядро деген бұл протон мен нейтрондар. Бұл қызыл көк түсті болып ортада тұрған протондар мен нейтрондар екенін түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Сонымен бұл электрон айналып қозғалып жүрген. Бұл жай ғана негізі бір сурет қана. Шын мәнінде ол өте басқаша. Негізі электрон ол суперпозицияда болады. Сондықтан ол бұлай көрінуі мүмкін. Алдыңғы видеода, ең бірінші видеода мен осы туралы айтқан болатынмын. Енді соны толығырақ дұрыстап түсіндіріп көрейін. Мысалы, қараңыздар. Ол бізде бір электрон болуы мүмкін. Немесе 2-3 электрон ғана болуы мүмкін. Неге? Бірақ олар өте көп болып көрінеді. Шын мәнінде бұлай. Қарапайым мысал, мұқият тыңдаңыз. Бөлмеде бір телефон ғана бар. Болды. Енді мен оны бақылап қарайтын болсам, бір ғана телефон тұрады. Егер мен теріс қарап телефонға қарамайтын болсам, бөлмеде барлық жерде телефон болады. Және бұл телефондар емес бұлар. Бұл бір телефон ғана. Мен оны бақыламаған кезде ол суперпозицияда болады. Бір нәрсе барлық жерде бір уақытта. Және мен оны бақылап қарадым, не болды? Бір телефон болып қалды. Дәл солай электрондарда суперпозицияда болады. Стандартты модельдағы бөлшектер суперпозицияда бола алады. Егер мен оны бақылайтын болсам, бір бақылаушы болса, ол өз қалпына түседі. Сондай қызықтар кванттық әлемде шынымен де бар. Енді сіздерге кванттық теорияны түсіндіруге тырыстым. Келесі біз Эйнштейннің теориясына көшейік. Жалпы салыстырмалылық теория. Енді бұл Исаак Ньютон. Білетін шығарсыздар, физикада тартылыс күші, гравитация дегенді оқыдыңыздар. Негізі гравитация деген бар, бірақ тартылыс күші ұғымы бұл Ньютонмен байланысты. Сол тартылыс күшін Исаак Ньютон бізге сонымен жақсы түсіндірді. Алманың құлауын білетін шығарсыздар. Сол секілді тартылыс күшіне мысал келтірейін. Мен лимонды алып, оны жерге түсіріп тастаймын, яғни үстелдің үстіне деген. Сонымен бұл тартылыс күші. Бүкіл әлемдік тартылыс заңының формуласын қарап жаттап алсаңыздар болады. Физикадан керек болады. Сонымен бұл бірақ гравитацияның толық түсіндірмесі емес. Гравитация деген өте қызық. Негізі екеуі бір мағына, тек Ньютон оны тартылыс күші деп түсіндірген. Негізі ол ешқандай күш емес, кеңістік пен уақыттың иілуі екен. Оны бізге Альберт Эйнштейн керемет дәлелдеді. Әрбір массасы бар массивті объектілер кеңістік пен уақытты ие алады. Қазір қалай екенін түсіндірейін. Мысалы, мынау көк түсті резеңке ғарыш деп ойлаңыздар. Ал мынау қызыл күн деп ойлаңыз. Ал басқа шариктар, бұлар бізде басқа планеталар. Сонда қараңыздар. Күн және одан айналған планеталар секілді болады. Яғни, массивті объектілер кеңістік пен уақытты иеді. Соны бізге дәлелдеп жеткізген Эйнштейн. Жалпы салыстырмалылық теориясында бар осы. Түсіндіңіздер ме қалай иілетінін? Сол шын мәнінде ол гравитация осылай көрінеді. Негізі ол жан-жағынан иеді уақыт пен кеңістікті. Бірақ ол қалай? Осында түсіндіргенім бар. Мұқият тыңдаңыздар. Уақыттың иілуінде түсінесіздер деп ойлаймын. Сол кеңістік әртүрлі иіледі. Неге байланысты? Массаға байланысты. Мысалы, мынада бізде басқа кішкентай бір планета деп ойлаңыз. Олар кеңістікті иіп тұр, иә? Енді бізде кеңістік тек бір жақта емес. Жан-жағында кеңістік. Яғни ол былай да кеңістік болады.
мысалы мына жақ кеңістікті ол былай иіп тұр, міне көрдіңіздер ма? Былай иіп тұр. Міне былай иеді мына жақ кеңістікті. Мына жақ кеңістікті қалай иді? Мына кеңістік қой мынада. Оны былай иді, иә? Былай иді. Енді кеңістік мына жақта да бар деп алайық. Былай иіп тұр. Кеңістік мына жақта да деп айтсақ. Мына осылай. Сосын ол енді мына жақтан да былай иеді. Кеңістік деп айтсақ, ол да былай кеңістікті иіп тұрады. Сонда осылай болып шығады. Неке. Жан жақтан, жалпы айтқан жан жақтан кеңістік иіліп тұр ғой. Жан жақтан. Түсінікті ме? Оның жан жағы кеңістік бізде. Былай. Бұл да бізде кеңістік. Былай. Жерде де бізде кеңістік. Және былай міне жақта иіліп тұр. Бұл да бізде жан жағына иіліп тұр. Сонда қалай көрінеді? Міне осы тартылыс күші гравитация нәтижесінен мен лимонды тастағанда ол түсіп кетті. Кез келген зат сол себептен құлайды. Мысалы айда ондай тартылыс күші әлсіз. Сол себептен ғарышкерлер кішкене ұшқандай қатты секіреді. Немесе құлағанда тұра алмай қалады. Ал енді ғарышта тартылыс күші жоқ. Сондықтан ғарышкерлер мысалы ұшып кетеді. Мына ай. Оның өзінің әлсіз тартылыс күші бар. Мына жердің де тартылыс күші бар. Сол жердің тартылыс күшінде иілгенінде, былайша айтқанда, ай қозғалады екен. Иілгенде мынау жан жағы кеңістік болса, сол барлық кеңістік иілген кезде, ол тек қана кеңістікті ғана иіп қоймайды, сондай-ақ уақытты да иеді. Кеңістікпен бірге уақытта иіледі. Сондықтан үшінші измерениядан бөлек төртінші измерение, яғни 4D деп отырған осы уақыт дейді. Бұл Эйнштейннің теориясы бойынша. Енді тағы бір не бар, гипотеза бар. Теория струн, гипотезасы бойынша теория струнада измерение бар дейді, төртінші өлшем. Одан бөлек 5, 6, 7 деп әрі қарай кете береді. 10, 11 дегендей. Бұл енді мықты дәлелденген. Ал бұл жерде бізде күмән туындайды. Струн гипотезасы бойынша ол нені түсіндіреді? Мысалы, ойын деп алайық. Ойында бір персонаж бар. Міне, жай ғана. Оның мүмкіндігі қандай? Бұл 2D мирда дейік. 2D. Оның мүмкіндігі алға жүре алады, артқа жүре алады. Секіре алады, мүмкін отыра алады, болды. Басқа жаққа бұрыла алмайды. Сондай оның мүмкіндіктері. Ал мен үшінші измерениядан мен оған ол көрмейтін жерден көре алам. Міне, осылай тіке қарасам, ол өзін көре алмайтын жерден мен оны көре алам. Сәйкесінше, егерде мына төртінші измерениядағы тіршілік иелері болса, егер струн гипотезасына сәйкес, ондай тіршілік иелері бізді қарайды, біз оларды көре алмаймыз, бірақ олар бізді көре алады. Олар көргенде жай ғана бізді көріп қоймайды. Мысалға мына тіршілік иесін қарап көрейік, мысалы, ол 2D-да, оның мүмкіндігі алға, артқа, жоғары, төмен. Бірақ мына жақтар ше, ол ол жақтарын көре алмайды. Бірақ мен оларды көре аламын. Дәл солай төртінші өлшемдегі тіршілік иелері болса, олар мен көре алмайтын жерден мені көре алады. Мен көре алмайтын менің мүшелерімді олар көре алады. Мысалы, менің жүрегімнің соғысын олар қарап көре алады, бірақ мен оны көре алмаймын. Сондай-ақ менің ішкі құрылысымды олар көре алады, қандарымның таралуын бәрін, бірақ мен оларды көре алмаймын. Сондай. Бірақ мына жерде струн гипотеза әлі де дәлелденбеген. Кейбір келіспейтін жерлер болып тұр. Мүмкін бұның барлығы қалай бақылаушы әсерімен байланысты ма? Суперпозициямен байланысты ма?
Яғни төртінші измерениядағы тіршілік иесі болса, ол бірден жерді қарағанда осылай тамырымен құрылысын көруі мүмкін, немесе біздің ағзамызға қарап біздің ішкі ағзамызды, мүшелерімізді бірден көре алады. Енді біз түсіне алмайтын фигура деген не? Осы төртінші измеренияның фигуралары бізге түсініксіз болады. Соның бірі тессеракт деп айтсақ болады. Мысалы қараңыздар, үшінші измеренияда өмір сүріп жатырған адам төртінші измерениямен қалай байланыс жасайды? Оған түсініксіз болып, заттар жойылып, біресе пайда болып кетіп жатырады. Себебі оның санасы оны қабылдамайды. Мысалы мына ойын секілді. Мұқият қараңыз. Ойын екінші измеренияға негізделген. Сонымен былай, екінші измерения бұл квадрат деп алатын болсақ, куб бұл үшінші измерения, ал тессеракт бұл төртінші измерения болады. Тессеракт міне түсініксіз. Көрдіңіздер ме? Демек, төртінші измерениядағы тіршілік иесінде бірнеше бізден гөрі көптеген мүмкіншіліктер болар еді. Өте бір ерекше мүмкіншіліктер, қабілеттер оларда болар еді. Шынында бұлай сипаттары төртінші измеренияның жын-шайтандарға сәйкес келетін секілді. Себебі онда Құранда бізге жеткенде жын-шайтандар, ол да тайпасы да сендер оларды көре алмайтын жерлерден бәріңді көріп тұрады дейді. Дәлме-дәл сәйкес келіп тұр төртінші измеренияға. Бірақ дәлме-дәл олар төртінші, бесінші измеренияда деп айта алмаймын. Себебі бұл әлі дәлелденген жоқ. Соны ескертейін сіздерге. Бұл белгісіз. Біз әлі нақты түсіне алмаймыз. Бірақ мені таңғалдырған да сол. Сипаттары жағынан төртінші измеренияға сәйкес келеді. Басқалар күліп айту мүмкін, сен жын-шайтанға сенесің бе деп. Әрине, себебі жын шығаруды өз көзіммен көргенім бар. Дәл бағана мен айтқанға сәйкес келіп тұр. Төртінші измерениядағы тіршілік иесі пайда болады да жоқ болып кетеді. Міне қараңыздар. Мынандай бейне шынайы официальный футбольный клубтың үзіндісіне түсіп қалған эфиріне. Осындай видеолар көп, бірақ сіздер фейк демес үшін мен официальный футбольный клубтан алдым. Сонымен кванттық теорияны сіздерге түсіндіріп айттым. Суперпозиция туралы айттым. Мысал ретінде мен телефонды келтірдім. Суперпозиция не екенін түсіну үшін. Қайталап қараңыздар түсінбесеңіздер. Сондай-ақ Эйнштейн теориясын да айттым. Яғни жалпы салыстырмалық теориясы қалай тартылыс күшін түсіндіретінінде енді біліп алдыңыздар деп ойлаймын. Енді білесіздер ме, бұл екі теория бір-бірімен сәйкес келмей қалады. Неге екенін түсіндірейін. Эйнштейннің өзі де осы екі теорияны біріктіргісі келді. Талай жылдар еңбек етіп, бірақ біріктіре алмады. Енді бір сіздерге қызық айтайын, қараңыздар. Әрбір объектілер, мысалы кеңістік пен уақытты иетін болса, онда олар бір жағынан суперпозицияда болу керек. Себебі кванттық теория олардың суперпозицияда болуына жол ашып тұр. Мысалы, планеталардың суперпозицияда болуына. Бірақ ол суперпозицияда болса, мысалы, планетамыз, онда ол білінер еді. Мысалы, кеңістік пен уақыттың иілуі жан-жақтан болып, яғни суперпозицияда болғасын біліну керек. Бірақ бақылаушы болса ше? Егер бақылаушы болса, мысалы, хаос болып жатырған кезде бәрі бір ретке келіп жинақталады. Яғни, хаос болып жатырғанда жер өзінің қалпына түсер еді. Сонда Эйнштейннің гравитация түсіндірмесі теориясымен бірге кванттық теория бірігіп жұмыс жасай алар еді. Себебі қайталап айтам, кванттық теория үлкен массивті объектілердің суперпозицияда болуына жол ашып тұр. Сонда бүкіл әлемнің бір бақылаушысы болу керек, ал бүкіл әлем суперпозициядағы күйден кәдімгі қарапайым дұрыс күйге өтеді сонда. Және файн-тюнингті да осымен түсіндіруімізге болады, керемет әлемнің дәлдігін. Бірақ ол бақылаушы болса, бір тұрақтағы бір материя деп ойлап қалып жүрмеңіздер. Ол міндетті түрде материя болу керек деген сөз емес, біз түсіне алмайтындай болу мүмкін емес пе? Мені таңғалдырғаны мынада, егер ол бақылаушы бір сәтке ғана бақыламайтын болса, бүкіл әлемде хаос болып кетеді. Себебі парадокс болып кетеді. Сондай ерекшелік исламда бар. Енді таңғалдырады сол. Бұл туралы тіпті астрофизик, доктор наук Евгеньевич Бористің өзі айтқан болатын. Яғни бүкіл әлемнің бір бақылаушысы бар, немесе бұл квантовый мистицизм деп айтты. Бұнымен әлі біткен жоқ, алда талай кездесерміз. Келесі видеода мен қара материя, қара энергия және жарық жылдамдығы туралы басқа да қосымша ақпараттармен сіздерге бөліскім келеді. Енді видео ұзақтау болып кеткен үшін түсінесіздер деп ойлаймын.
келесі видеода әлі де жалғасы шығады. Сіздерден қолдау сұраймын. Видеоны таратыңыздар, үзінділермен бөлісіңіздер. Видеоны соңына дейін қарасаңыздар, сіздерге көп рахмет. Келесі кездескенше.